Батыс Қазақстан облысында кеше кешкісін жоғалған екі баланың бірінің денесі өзеннен табылды. Жанама ауылында тұратын 5 жасары Бексұлтан мен 2 жастағы Нұрислам орынбасардың аулада ойнап жүрген анасы сағат 3-тер шамасында көрген. Кейін көз жазып қалған аңғарып әуелі өзі, кейін көршілермен туыстары бірлесіп іздеуге шығады. Кешке қарай балалардың жоғалғаны туралы полицияға хабарланып, іздестіру жұмыстарына төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері, полицияның жылдам қимылдайтын арнайы жасағы және кинологиялық қызмет мамандары да жұмылдырылды. Балаларды іздеуге сонымен қатар 200-ге тарта ерікті мен Ақжайық ауданының тұрғындары да атсалысып жатыр. Орынбасар Сұлтанның денесі жаңа белгілі болғандай табылды. Оны жоғарыда айтылған Қарасу өзенінен где-то жағадан 3 метр қашықтықта өзінің киімімен табылған. Екіншісі балалардың да оны іздеу жұмыстары жалғасуда. Дәл қазір Батыс Қазақстан облысында жоғалған 2 жасар екінші баланың да денесі судан табылғаны белгілі болды. Оның денесін сүңгуірлер тауып алып шықты.